Суық жазды ыстық сусыз өткізіңіз келсе, Петропавлға келіңіз. Бұл сөздер жергілікті тұрғындардың ұранына айналған болар. Абай көшесінде орналасқан нөмірі 67-ші үйдегі пәтерлердің иелері 2 айдан артық ыстық сусыз отыр. По срокам у нас сроки эти вот только... 2 айдан артық сусыз отырмыз. 2 аптаға ыстық суды қосты. Бұл мерзім ішінде үйді қыс маусымына дайындады. Кейін қайта сөндірді. Әлі де мәселеміз шешілмей отыр. Жергілікті тұрғындар Петропавл жылу желілері серіктестігіне күн сайын хабарласып, кәсіпорын мамандары жылу құбырларын жөндеу жұмыстарының аяқталу мерзімін айқындады. Енді хабарлама қағазда жазылып тұрғандай, ыстық су бұл үйге тамыздың 31-і беріледі. Бірақ пәтер иелері бұл уақыт шегерілуі мүмкін дейді. Спрашиваем, в чем причина. Сказали, авария, улица Таксанби, Абая. Неправда. Сказали, прорвало трубы там. Но у нас, говорю, не парит. Мы ходим с соседями каждый вечер, смотрим. Воды нет, люди в шоке, скоро детям в школу. И вообще условия, конечно, 3 месяца без воды, все лето прожить тяжело. Өткен жылы жылу құбырлары жөндеуден өтті. Тиісті жұмыстар 2 апта бойы жүргізілді. Биыл жағдай өзгеше болып отыр.